Дене тәрбие сабағы мектептегі негізгі оқу түрі. Мектептегі дене тәрбие жұмыстарын ұйымдастыру түрлері, дене тәрбие сабағы, сабақтың құрылымы мен мазмұны, дене тәрбие сабағының мұғалімінің даярлығы, сабақтарды жүйелеу, денсаулығы нашар оқушылар мен дене тәрбиесі жұмыстарын жүргізу. Мектептердегі дене тәрбиесі жұмыстарының түрлерін, дене тәрбиесі сабағының мазмұн құрылымын және сабақ өткізу негіздерін студенттерге үйрету. Мектеп оқушыларының дене тәрбиесі және спорттық жұмыстары арнайы ұйымдастырылған екі түрде жүргізіледі. Ол дене тәрбиесі сабағы және басқа жаттығу жұмыстары деп аталады. Факультатив дейміз ғой, мысалы мектепте сол 3 сағаты. Дене тәрбиесі үрдісін орындайтын негізгі түр дене тәрбиесі сабағы болып табылады. Дене тәрбиесі сабағы мұғалімнің басшылығымен арнайы мемлекеттік бағдарлама белгіленген сабақтар кестесі бойынша 1-ші және 11-ші сынып оқушыларына міндетті түрде жүргізіледі. Жаттығу жұмыстары оқушылардың қозғалыс белсенділіктерін жоғарылату, денсаулықтарын нығайту, дене жаттығуларына дене қызығушылықтарын арттыруға, жаттығулардың ағзаға керектігін қанағаттандыруға әсерін тигізеді. Күн тәртіп ішіндегі сауықтыру жұмыстары, сыныптан тыс дене тәрбиесі және спорттық жұмыстары, мектептен тыс дене тәрбиесі және спорттық жұмыстары және үйіңізге барғанда жанұяда орындалатын дене тәрбие жаттығулары болып табылады. Аяқ жағы.